Достар, сәлем! Қалдарыңыз қалай? Бүгін мен әжемнің үйіне келдім. Әжем мені дүкенге жұмсады. Маған азық түлік дүкеніне барып, бірнеше көкөніс пен жемісті алу қажет. Менімен бірге жүріңіздер. Ал, достар, мінекей, келдік. Бірінші бізде қауын, қарбыз, мына жерде бізде құлпынай, шие және баялды. Бұл бізде қияр, қызанақ, болгар бұрышы, мынау да болгар бұрышы, алманың қызыл, жасыл түрі және мына жерде бізде жүзім. Тәте, сәлеметсіз бе? Тәте, онда маған мына жерден, қазір мен сізге айтам, өрік салып беріңізші. Мына өрік 750-ден, сосын кішкене кішкенеден, иә. Мына шабдалы. А, шабдалы, иә, сосын шабдалыдан. Тәте, мына жүзімдердің ішінде қайсысы дәмдірек? Мынау сүйексіз. Сүйексіз. Аха, мына сүйегімен екеуі де дәмді. Екеуі Екеуінің де. бағасы бірдей, араластырып алсаңыз болады. Араластырып, аха. Онда бір бұтағын осыдан, бір бұтағын осыдан салып беріңіз. Ой, жақсы, тәте, енді бәрін есептеп беріңізші. 2130 теңге. Аха, Каспимен жіберемін, иә. Аха, тәте, рахмет көп көп, қазір жіберемін.